Саламатсыздар ма, құрметті достар, сіздермен бүгін 3-ші сыныптың математикасының 20-ші сабағын бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз есепті модельдеу. Бірінші есеп – сандарды өсу ретімен жазып, мақалды оқы. Ең алдымен осы сандардың қайсысы қалай орналасатындығын анықтап алу керек бізе. Өсу реті дегеніміз ең кішкентайынан үлкеніне қарай орналасуы, яғни бірінші 69 орналасады, екінші 99, е? Үшінші 699, төртінші 906, бесінші 966, алтыншы 969. Ең соңынан 999 деген сан орналасады. Енді осыны рет-ретімен жазып шығайық. Сіз біз деген жылы сөз ағайынға жарасар. Екінші, сандарды кему ретімен жазып, мақалды оқы. Кему реті дегеніміз ең үлкен саннан кіші санға қарай орналасуы. Ең бірінші 999 мың. Оған бір деп жазамыз. Келесі 990 мың. Оған екі деп жазамыз. Келесі 909 мың. Үш деп жазамыз. Келесі 900 мың, 4 деп жазамыз. Келесі 90 мың, 5 деп жазамыз. Келесі 9 мың, 6 деп жазамыз. Келесі 907 деп жазамыз. Келесі 99, 8 деп жазамыз. Осыны енді біз кемі ретімен орналастыру керекпіз. Яғни, жаңағы ең үлкеннен бастап жазамыз. Сонда ананың ізін қыз басар, әкенің ізін ұл басар деген мақал шығады. Келесі, есепті өрнек түрінде шығар. Бірінші, анасы 200 теңгеге сүт, 420 теңгеге ірімшік, 345 теңгеге айран сатып алды. Анасы барлық сатып алған затқа қанша ақша төледі десе, үшеуін бір-біріне қосамыз. Сонда 200 қосамын 420 қосамын 345. Үшеуін де бір-біріне қостық. Сонда 965 болады. Енді есептің жауабы. Анасы барлық сатып алған затқа 965 теңге төледі. Келесі есеп. Әкесі 9 теңгеден 5 дәптер және 400 теңгеге альбом сатып алды. Ол дүкеншіге 1000 теңге ұсынды. Дүкенші әкесіне қанша теңге қайтарады. Ең алдымен біз 5 дәптердің бағасын біліп алу керекпіз. Ол үшін 9-ға көбейтеміз 5-ті. Сонда 5 дәптеріміздің бағасы 40 теңге болады. Және оған біз 400 теңгелік альбомды қосамыз. Қосамыз 400 теңгені. Енді осы екеуін жақша қалып қоямыз да, бұл жалпы әкесінің сатып алған затының бағасы. Ол 1000 теңге берді, 1000 теңгеден сонда біз алып тастау керек. Біз қанша теңге қайтаратындығын білу үшін 1000 теңгеден алып тастаймыз осы өрнекті. Сонда тең болады. 1000 аламыз. Жақшаның ішіндегі 45, 400-ге 45-ті қосамыз, сонда 445. Мыңнан 445 алып тастау керекпіз. Сонда барлығы 555 болады да, сонда 1000 теңге бергеннен кейін ол 555 теңгені қайтарып береді екен. Келесі. Қысқаша жазылуын толықтырып, есеп құрастыр. Мысалы, аяла дүкенге келіп, бүлдіргеннен сатып алды. 5 килограммнан 2 жәшік алды, және қарақат
4 килограммнан 6 жәшікте, е, 6 жәшік алды дейік, қарақаттан. Бүлдірген қарақат екеуі жеміз, е. Енді осылардың барлық қанша салмақ екендігін анықтау керек біз. Ол үшін 5-ке 2-ні көбейтеміз. Және оған қосамыз. 4-ке 6-ны көбейтеміз. Сонда осы өрнектің мәнін тапсақ, барлығы қанша килограмм екендігі анықталады. Сонда 10 болады. 10-ға қосамын 24-ті. Сонда барлығының салмағы 34 келі болады. Сонда 34 келі жемшекті алған болып тұр килограмм. Келесі есепті шығар. Сатушы 9 сатып алушыға 3 килограммнан мандарин өлшеді. Сатушы барлығы қанша килограмм мандарин өлшеді. Сонда 9-ға 3-ті көбейтеміз. Барлығы 18 килограмм мандаринді өлшеді. Келесі, 40 дана шар 5 қорапқа теңдей бөлініп салынды. Әр қорапта қанша шар бар? Ол үшін 40-ты бөлеміз 5-ке. Сонда 8 деген жауап шығады. Сонда әр қорапта 8 шар бар екен. Келесі, өрне құрып оның мәнін тап. 219 санына 589 бен 130-дың айырмасын қос. Сонда 219-ға қосу керек біз. 589-дан аламыз 130-ды. Осы өрнектің мәнін табу керек біз. Сонда жақшаның ішіндегі мән 459 болады. 459-ға 219-ды қосамыз. Сонда жауабы 678 болады. 678. Келесі есеп. 678 бен 98-ын қосындысынан 517 санын кемітті. Ең бірінші екеуін жақшаға алып, қосып аламыз. Қосамын 98-ді, одан алып тастаймын 517-ні. Сонда екеуін қоссақ, оның мәні 776 болады. 776-дан 517-ді алып тастаймыз, 259 қалады. Келесі 900 санынан 859 бен 214 сандарының айырмасын азайт. Сонда барлығы азайту болады, 900-ден азайту керек біз. 859 бен 214 сандарының азайтынысын. Сонда екеуін бір-бірінен азайтсақ, 645 қалады. 900-ден 645-ді алып тастасақ, 255 қалады. Пен 218 сандарының айырмасын 326 мен 92 сандарының қосындысына арттыр дейді. Сонда былай жазамыз. 800-ден аламыз 218-ді. Бірінші жақшаны орындайтын болсақ, 582 деген жауап шығады. Оған қосамын, екеуін қосамын, тағы 326-ға 92-ні қосамын, 418 болады. Енді 582-ге 418-ді қосатын болсам, қазір әзімдеп жазайын.
үшкеуін бір-біріне қосатын болсақ, барлығы 1000 деген жауап шығады. Келесі есеп. Әрбір фигура қанша төрткөзден тұрады? Санап шығу керек біз, е? Біріншісі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 төрткөз. Келесі. Бұны былай санайсақ болады. 1, 2, 3. Нарағында 3 бір. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нарағында 6 бір. 6-ға 3-ті көбейте саламыз, сонда 18 тор көз бар деп айта салсақ болады. 18 тор. Ал мынаны былай есептесек болады. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5-ке 6-ны көбейтеміз, сонда 30 болады, е? 30. 30-дан алып тастау керек біз. Ішіндегі тор көздерді. Себебі ол сарымен боялмаған, е? 1, 2, 3, 4, 3-еу, бұлайынан 2-еу, е? Сонда 2-ке 3-ті көбейтеміз, сонда 6 болады. Сонда 30-дан 6-ны алып тастаймын, 24 қалады. Сонда сары тор көзіміз, сары фигураның тор көзі 24 тор болып есептелінеді. Келесі, бұлай 1, 2, 3, 4, 5, 6, тағы біреу бар, сонда 12, 13, 14, 15, 16. 16 тор көз бар екен. Келесі, егер оқушы өрнектердің мәнін амалдар бойынша есептеген болса, онда ол қандай өрнектің мәнін тапқанын анықта. Бірінші амалға қарайтын болсақ, 157-ден 136 жатыр, е? Сонда 27 қалған. Байқасаңыздар, 27 бірінші тұр. Сонда мына амалды бірінші жазу керек біз. 157-ден аламыз 130-ды. Және екеуін жақша алып қой керек, себебі жақша бірінші орындалуы керек. Одан кейін бөлу 3 дейміз, сонда бұл өрнегіміздің мәні 9 болатын еді. Келесі, екі амалға қараймыз, е? Біріншісін көбейтіп 35 шықты, екіншісін көбейтіп 24 шықты. Байқап қарасаңыздар, екеуі жеке-жеке тұр, сонда азайту ортасында болады. Сонда 5-ке көбейтемін 7-ні, және одан аламын 3-ке көбейтемін 8-ді, сонда тең болады, 11-ге деген осындай өрнек шығады. Келесі, екеуін көбейткенде 45 шықты, а мына екеуін бөлгенде 6 шықты, және екеуін қосқанда 51 шықты. Жеке-жеке біртіндеп қойып шығамыз. 9-ға көбейтемін 5-ті. Жақшаны қоюдың қажеті жоқ, себебі өзі рет-ретмен тұр. Және оған қосамын 12-ні бөлемін 2-ге. Сонда тең деп 51 деп жаза салсақ болады. Міне, сонымен біздің есебіміз дайын. Осылай күнделікті тапсырмаларды көріп отыру үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және лайк басуды ұмытпаңыздар. Себебі мен күнделікті тапсырмаларды сіздермен бірге орындаймын. Сау болыңыздар.